ал алматыдағы әл фараби даңғылы бойында жан жол апаты болды бір адам қаза тауып тағы бірнеше жолаушы жарақат алған бұл туралы алматы қаласы полиция департаменті баспасөз қызметі хабарлады ведомствоның мәліметі бойынша түнгі сағат жиырма шамасында шетелдік қымбат көліктің тізгінінде 21 жасар азамат болған ол рөлге ие бола алмай батон тасқа соғып кейін өзге бір автокөлікке соғылған әрі қарай жарнамалық тақтаның металл тірегін жаншы бекіге бөлініп қалған осы жол апатының салдарынан бір жолаушы оқиға орнын қаза тапты өзге төрт адам әртүрлі дене жарақатымен емдеу мекемелеріне жеткізілді